Сәлем, достар. Бүгін бір таудамыз, бүгін үйдің бір таудан қонамыз тауда. Сәлем, достар. Үйге қонақтар келіп. Бүгін Айжан тауда жүр. Күшті тау міне. Қазір атам мен менің көкем келеді, тәтем келеді, бабам. Атасы, көкесі, тәтесі келеді. Айжан домигі. Ата апасы келді Айжанның. Күшті сыйлықтар алып келді, клубника алып келді, Биболға самолет алып келді. Бүгін біз биікте жүрміз, тауда, тауда, тауда жүрміз. Уа, күшті. Доп ойнаймыз, волейбол ойнаймыз, шашлык жедік. Мә, сендер. Күшті екен тау деген, мә. Мен бірінші кептім. Ойнайтын жері бар екен, балалар ойнайтын жер. Адам көп екен бүгін. Қазір таудың төбесіне шығамыз ба? Иә. Иә. Таудың төбесіне шығамыз қазір. Қазір доп ойнаймыз бірінші, иә? Иә. Қазір жаңбыр жауады, сосын ана жақта палатканың ішіне кіреміз. Мына жақта палатка бар. Шашлик пісіріп жатыр. Одан кейін ана екі рет жаңбыр жауғанда темірді тағы палаткада қонайық. 24 сағат бүгін қонамыз осы жақта. Палатканың ішінде ұйықтаймыз. Иә. Мына Али бар. Иә. Менің ағам бар. Менің ағам бар. Адамдар көп екен. Давай ойнаймыз. Қалай ойнаймыз енді доппен? Бәрің круг болып, домалақ болып тұрыңдар. Давай, тұрыңдар. Бибол, қаш. Допты бір-бірлерімізге лақтырып ойнаймыз, иә? Иә. Топтан алсаңдаршы енді. Дөңгелек болып тұр. Қайда, доп қайда? Сен бере салсай допты. Ұстап алу керексіңдер. Иә. Давай. Бір-бірлерімізге былай, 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 иә? Жерге түсіріп алмаңдар. Айжан. Вау. Мә саған. Ой. Апиатр. Көркем түсіріп ал. Жаңа аттарымен таныстырмаппын ғой. Айша. Ой. Айжан. Ой. Ана жақта жылқылар жүр. Көркем. Ана, ана. Лақтырма. Ай. Тағы да бір доп бар еді ғой саған. Лақтыр, лақтыр. Уау, қайда лақтырдың? Мам, bir bu öyle bir Мына балдарға бере сал оны. Anne. Ama Көркем күшті ойнайды екен. Давай. Достарға пока деп жіберіңдер. Пока. Достар, пока. Достар, пока. Böyle böyle қағазда болады. То мынандай болып тазарып тұр. Тимей қалды ма? Тимеді. А, баклажкаға тигізу керек. Тигізе. Таудың төбесіне көтерілейік десек, мына жақта машиналар көп, пробка екен. Сол үшін таудың төбесіне дейін шыға алмай, таудың етегінде осылай әдемі жерде отырдық. Сәлем, достар. Бүгін біз деген Иә. Көк деген күшті екен. Сол жақта өзендер бар екен. Иә. Не жеп жатсыңдар? Алма. Алма. Алма жеп жатсыңдар ма? Молодец, шашлик жасап жатыр мына жақта. Давай тауға шығасыңдар ма? Не? Жоғарыға міне аласыңдар ма ана жаққа? Ана екі жігіт тауда кетіп бара жатыр екен, қара. Мә саған. Жүріңдер, жоғарыға шығамыз қазір, ә? Давай достармен бірге шығайық. Достар, біз шашлик жеп жатырмыз. Иә. Дәмді ма шашлик? Достар, міне Айжан, Хадиша, Айша, Көркем, төрт қыз таудың төбесіне шығып бара жатыр. Жоғарыға шығып кетіпті ғой. Мә, төбесінде жүр. Камераны жақындатып көрсеткеннің өзіне әрең көрініп тұр. Негізі бұлар биікте жүр, біз төменде отырмыз. Айғайлап тұр дауыстары. Суға келдік. Біз суға келдік. Міне, су мынандай екен. Бибол, күшті ма? Қорқынышты, иә? Бана қатты қорқынышты. Мына жерде тұрыңдар, мына жерде тұрыңдар. Жүріңдер, ана жаққа барып көрейік. Машина жоқ па? Күшті жер екен, әдемі жер екен. Байқаңдаршы, құлап қалмай, Айжан. Мә, қорқынышты ғой мына жер. Мә саған. Ей, байқа. Мә, ужас. Байқа, байқа. Тас ат, тас ат, тас ат. Болмайды, жібермей. Лақтыр енді. Суға лақтыр. Ой, жетпей қалды ғой. Мә, мынаны лақтыр. Лақтыр. Мә саған. Жүр, кеттік енді. Балықтар бар екен іште. Жүр. Біз примерно жоғарыда отырмыз, ана үш машине. Енді жоғарыға көтерілу керек. Біз жоғарыға көтерілдік. Мына Айжан. Мына біз мына жерде отырмыз. Мына үш жерде қуырдақ жасап жатырмыз. Палатканың ішінде адамдар ұйықтап жатыр. Мына доп ойнап жатыр. Есіктен ашпасаңшы. Балі ойнайық. Я вспоминаю наши дни, там горят огни, там, где я и ты. Бітті. Достар. Давай тағы да билейміз. Күшті билеңдер енді. Ал, ал. Қарамайсың машина. Мен горячий парень на халате. Я Версачи, стал богаче. Едет, ну так быстро, по табачьему. Белый дым залетает в танцпол. Мои джиги рядом за пегасу. Все красивые девчонки городу. Мы кидаем эти деньги на И сен на рахате, қыздар на рахате. Балдар на рахате, қыздар на рахате. Мен на рахате.